Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге ауызашардың 7-ші мәзірін ұсынамын. Бізге ыстық тамаққа подливпен күріш және де осындай оңай жасалатын дәмді салатымыз және сүттен жасалған тәтті пирогымыз. Менімен бірге видеоның соңына дейін көріңіздер. Арнама жазылмаған болсаңыз, жазылып алыңыз және қоңыраушаны басып қойыңыз. Алдымен тамағымызды бастайық, кішкене майымызды құйып, етімізді сөлі шыққанша жақсылап қуырып аламыз. Содан соң пиязымызды салып, тағы да 3-4 минут қуырып алып, үстіне томат салып, тағы да қуырамыз. Бір қасықтай соевый соус салып, ыстық суымызды құйып, жай отта бұқтыратын боламыз. 10-15 минут уақыттан кейін сәбізіміз бен болга бұрышын салып, тұзымызды, бұрышымызды дәміне қарай қосып пісіретін боламыз. Енді күрішімізді дайындайық. Маған 1,5 кесе ғана жетеді. Сіздер адам санына байланысты көбейтіп жасай беріңіздер. Күрішімізді жақсылап қайта қайтарып жуа бересіздер. Одан кейін 1 шай қасық сұйық май, 1 шай қасық тұзымызды салып, ыстық суымызды құятын боламыз. Ыстық су күрішіміз қанша кесе болса, соны 2 есе ыстық су құясыздар. Менде 1,5 кесе күріш, яғни 3 кесе ыстық су құйдым. Енді қақпағын жауып, жай отта 20 минуттай бұқтырамыз. Күріш пісем дегенше пирогымызды жасап тастайық. Жұмыртқамызды жарып салып, үстіне құпшекерімізді салып, жақсылап араластыратын боламыз. Менің каналымда пирогтың неше түрлі рецепті бар. Айраннан жасалған, қаймақтан жасалған, шоколадпен жасалған, бүгін сүттен жасалған түрін жасаймыз. Міне сүтімізді құйдық. Ерітілген сары майымызды құйып, жақсылап араластырып аламыз. Бір шетке қоя тұрып, ұнның қоспасын жасаймыз. Ұнымызға ванилин және разрыхлителді салып, өзара араластырып аламыз. Ұнды алдын ала ситадан өткізіп алдым. Енді біртіндеп салып араластыра береміз. Арасына мейіз салып жібердім, ол міндетті емес, өз еріктеріңіз. Духовкада пісіретін формамызды алып, астына май жақтым. Массамызды құйып, қызып тұрған пеште 180 градуста 35-40 минуттай пісіріп аламыз. Мінекей піспегенін таяқша арқылы көріңіздер. Әркімнің пеші әртүрлі. Піскеннен кейін толықтай суытамыз. Күрішіміз де пісіпті, қараңыздар, кесеге салып, осылай домалақтап салатын боламыз. Шетіне әрлеп, подливімізді құямыз. Мінекей тамағымыз дайын, өте дәмді шықты. Үстіне укроп, көкпиязбен әрлеп жей берсеңіздер болады. Енді салатымызды дайындап тастайық. Сырымызды ұзынша етіп осылай турап шығамыз. Одан кейін колбасамызды ұзынша етіп тураймыз. Және помидорымызды да ұзынша етіп турап шығамыз. Жұмыртқамызды да ұзынша етіп тураймыз. Үстіне кішкене тұз сеуіп, бір қасықтай майонезбен жақсылап араластырамыз. Мінекей салатымыз дайын, өте дәмді болып шығар. Тойымды әрі жасап көріңіздер. Пирогымыз толықтай суыды, үстіне сахарный пудра сеуіп шықтым. Міндетті емес, сеппей, шоколад құйсаңыздар да болады. Сеппей ақ жіберсеңіздер болады. Осымен біздің ауызашарымыздың 7-ші мәзірі дайын. Ыстық тағамымызға күріш, подливпен тәтті сүттен жасалған пирогымыз және де тойымды салатымыз. Менімен болғандарыңызға көп рахмет. Алдағы уақытта көптеген рецепттер салынып жатыр. Сондықтан YouTube каналыма жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Сол кезде мен парақшамды жоғалтып алмайсыз. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Сіздермен болған Алтынай. Сау болыңыздар.